Елімізден заңсыз шығарылған активтердің 277 миллиард тенгесі қазынаға қайтарылды. Оның 177 миллиарды қордың арнайы шотына жіберілген. Бұл туралы бас прокуратурадағылар хабарлады. Алайда құзырлы орган өкілдері бұл дүние мүліктің нақты кімнен қайтарылып жатқанын ашып айтпады. Бір анығы, қомақты қаржы алдағы уақытта әлеуметтік жобаларды іске асыруға бағытталады. Мектеп құрылысы, білім беру орталықтары, тұрғын үй сынды бірқатар нысандар салуға жұмсалмақ. Қайтарылған активтердің ішінде бағалы қағаздар, жылжымайтын мүлік және қымбат көліктер де бар екен. Согласно закону. Заңсыз активтерді қайтару жұмысы қарқынды жүріп жатыр. Реестрге кімнің қанша кіргені, оларға қатысты қандай жұмыс жүргізіліп жатқаны туралы ақпаратты сіздерге жариялай алмаймын. Әзірге нақты қанша адамның заңсыз жинаған дүние мүлкін мемлекетке қайтарып жатқаны мен де бөлісе алмаймын.